Сәлем құрметті достар, қалдарыңыз қалай? Міне Таразда екінші күніміз өтіп жатыр. Ауа райы жып-жылы, рахат. Бүгін күніміз, Құдай қаласа, ата-анамызға бір-екі дәрі-дәрмек апару және тағы да бір-екі жұмыстармен өтетін болады. Менімен бірге болыңыздар. Тараз, оңтүстік жып-жылы. Қазір бір-екі тапсырманың орнында алатын нәрселерді алып мамандарға бір нәрселерді апарып жатырмын. Жылы декабрьде Арай Плаза деген кешеннің астындағы ресторанда менің тойым болған, Меруерт екеуміздің үйленген тойымыз. Қақаған аяз, қар, суымайтын күн, сол күні қатты суып кетіп, көп адам тойға жете алмай, бір есте қаларлықтай қызық күн болған. Керек жарақтарын апарып бердік. Осындай арнайы больница, ішіне кіргізбейді. Сондықтан да осылай тек қана передача арқылы және телефонмен сөйлесеміз. A few moments later. Пікірде болсын, жекеме болсын жазып, ата-анамыздың жағдайын сұрап жатқан баршаңызға көп рахмет. Қазір шүкір, бәрі тегіс, аман есен, бәрі жақсы. Дәл қазір мен жездем, Ермұрат екеуміз түскі асты ішуге келдік. Лагманнылар Таразда өте қатты дамып кеткен. Очередь болып тұр екен. Қазір көрсетейін. Короче, шок болып тұрмын. Кешмеш деген. Мына шайханада адамдар ішінде очередте тұр. 5 жыл. Ішінде тамақ алу үшін талон аласың. Очередке талон алып. Мына машинаның барлығы очередке келген. Қызық. Дәл қазір сіздермен, достар, менің бұрынғы оқыған колледжім, Джамейка колледжге келе жатырмыз. Джамейка туралы көп айтамын, кейбіреулеріңіз білмейтін шығарсыздар. Қандай колледж екенін, соны сіздерге кішкене көрсетейін. Көп емес, соған келе жатырмын. Біраз жігіттермен кездесуге. Колледж Тараз қаласындағы Пушкин көшесінде орналасқан. Пушкин көшесі өзі талы көп, әдемі үйлер көп, сондай уютный көшелерінде көп жүретініміз осында ары-бері студенттік кезде. Міне құрметті достар, міне колледждің ең басты ғимараты осында. Ар жағында жатақханасы бар, спорт залы бар. Әлгі магазинге барып, шай, пәй, не алатынбыз, печенье алатынбыз. Мұнда бильярд баратын, соған барып ойнайтынбыз. Ар жақта төбелеске барғанбыз бір-екі рет. Сол, жалпы осымен влогты аяқтауға болады. Ертеңгі влогта кездескенше.
Тараздың ауа райы да құбылмалы негізі. Кеше жып жылы күн шығып тұр еді, бүгін жел, жаңбыр жауайын деп бұлтты болып тұр. Ата-анамыздың жағдайы қазір жақсы. Сұрап уайымдап жатқандарыңызға көп рахмет. Сіздердің дұға тілектеріңізбен аса емделіп шығады деген сенімдеміз. Жарайды, ертеңге шейін сау болыңыздар.